15 ақпан 10 жылға созылған Ауған соғысының аяқталған күні. 1979 жылы Ауғанстанда бейбітшілік орнату мақсатында кеңес әскерлерінің сарбаздары жіберілген болатын. Бұл соғысқа солтүстік қазақстандықтар да қатысты. Біздің облысымыздан 1500-нан астам сарбаз аттанып, интернационалдық міндетін орындады. Жігіттердің кейбірі соғыста мерт болды. Бүгін облыстық Қазақстан халқы ассамблеясында Ауған соғысы ардагерлерінің қатысуымен дөңгелек үстел өтті. Осыдан тура 33 жыл бұрын кеңес бітімгерлік күштерінің соңғы сарбазы Ауған жерін тастап шыққан болатын. Қазақстаннан бұл майданға 22 мыңнан астам жауынгер тартылды. Оның 889-ы қаза болып, 30-ға жуығы хабарсыз кеткен. Ал 3 мыңнан астам қазақстандық Ауған соғысынан мүгедек болып оралды. Бүгінгі күні өңірімізде соғысқа қатысқан шамамен 600 сарбаз ғана қалған. Мен өзім 191-ші полкта служить еттім. Біз ол кезде ант бердік. Онда совет үкіметі болды. Сол ант бергенді біз өзім ойлайым, толықтай орындап келдік деп. Соғыс қиын да болды, жеңіл де болды. Но сол бүкіл қиындықты көріп, атқарып келдік. Бүгінгі мерекемен бүкіл өзіміздің жауынгерлерді бірге болған. Соларды құттықтағым келеді. Биыл осы міне 22-ші жылы біздің осы солтүстік Қазақстан облысынан уже 4 жігіт қаза болды. Жылдан жылда біздің арамыз азайып келеді. Жиынға интернационал жауынгерлермен қатар жергілікті билік өкілдері де қатысты. Олар сол сұрапыл соғыста серттеріне берік болған азаматтарды мерекелерімен құттықтап, облыс әкімінің құрмет грамоталарын табыстады. Дөңгелек үстелге қатысқан Ауған соғысының ардагерлері билік өкілдеріне өздерінің өтініштерін де жеткізді. Айгерім Құсайынова, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.